Жахан жаңалықтары, Пакистан әуе күштері кек алу мақсатында Ирандағы содырларға соққы бергенін жариялады. Ресми Тегеранның мәлімдеуінше, бұл шабылдан Иранның Пакистанмен шекаралас Систан-Белуджистан провинциясында 9 адам мерт болған. Олардың үшеуі әйел, төртеуі бала. Екел арасындағы шиеленіс күшейіп барады. Сейсенбі күні Иран тарапынан жасалған шабуылдан Пәкістанда 2 жеткіншек жан тәсілім етті. Бірақ Иран көрші елде өзіне қастандық жасаған қарулы топтарды нысанаға алғанын хабарлап отыр.